Ассалаумағалейкум достар, қалдарың қалай? Бүгін мен осындай интернеттен осындай логотип көріп қалдым. Осыны қалай жасағанын көріп үйретейін деп жатырмын. Бір жағынан өзіме де опыт болады. Жалпы бұндай логотиптер негізі көбінесе профессионалдар жасайды. Новичоктар бүйтіп жасауы қиналады. Осыны жасап үйренейік. Ол үшін бірінші круг создать етеміз. Қалыңдығын көбейтеміз. Примерно осылай қала берсін. Аны осылай тұра берсін. Ctrl-S, Ctrl-F дейміз. Үлкейтеміз. И осылай Alt кнопкасын ұстап тұрып осылай қоямыз. Енді осыны Ctrl-S, Ctrl-F дейміз да айналдырамыз. Мінекей. Ортасына круг сәл кішірейтейінші мен. Мінекей. Енді осыны бәрін разобрать етеміз. Окей. И осыны аламыз. Объект. Создать параллельный контур дейміз да. 9-ға қойық. Окей дейміз. Белгілеп аламыз. Қай жерін өшіру керек екенін. Осы көріп отырып жасай береміз. Окей. Жерлерін өшіру керек екен. Болды. Енді бітеміз бұны. Бұны аламыз, осы өшіріп тастаймыз. Енді мұнаны аламыз да объект создать параллельный контур дейміз. Окей дейміз. Белгілеп алып, мына жерде өшіре береміз. Өшірдік. Енді бұны енді мұна жерде осыны алып белгілеп аламыз. Объект контур, создать параллельный контур дейміз да. Окей дейміз. Осылай белгілеп алған кейін осылай жасаймыз да. Бәрін белгілеп. Инструмент создание фигур дегенде өшіреміз да осымен. Осылай өшіріп шығамыз. Осы жерлерден өшіру керек. Мына жерден өшіру керек. Мына жерден өшіру керек. Осылай өшіріп тастаймыз. Мінекей достар, осымен біздің жұмысымыз дайын болды. Бәрін белгілеп алып, осы кнопканы басып жібереміз. Сәл кішірейтіп центрге қоямыз. Түсін пипеткімен таңдаймыз. Осылай артына жібереміз. Ctrl-Shift-X деген басамыз, артына кетті. Цветін пипеткімен аламыз и осылай қоямыз. Мінекей достар, осымен логотип дайын болды. Егер де сіздерге пайдалы болсам, лайк басып тіркелуді ұмытпаймыз. Және де менің төменде Instagram, TikTok парақшаларын белгілеп қоям, сол жерге кіріп тіркелсеңіздер болады. Маған жазыңыздар. Және де егер де логотип керек болса, ақылы түрде жасап берем, Құдай қаласа. Немесе танысыңызға керек болса, мені айта жүріңіздер. Жарайды, жақсы, сау болыңыздар.